Алматыда Қазақстан-Британ техникалық университетінде Дүниежүзілік мұнай кеңесінің 7-ші Жастар-Форумы өтті. 29 елден 700-ден аса делегат қатысқан жиын нәтижесінде Алматы декларациясы қабылданды. Сонымен қатар форумда Қазақстан-Британ техникалық университеті әлемдегі техникалық университеттер үшін білім беру хабына айналады деген шешім қабылданды. Болашақта мұнайгаз өндірісінде жоғары технологиялардың маңыздылығы бүгінгіден де күшейе түседі. Бұл IT мамандарға сұраныс артады деген сөз. Сондықтан жастар цифрлық технологияларда жетік меңгерген абзал. Дүниежүзілік мұнай кеңесінің жастар форумында осы өзекті мәселені қаузады. Жиынға қатысқан студенттер мен жас мамандар мұнайгаз саласының көшбасшылары мен сарапшылармен пікір алмасып ой бөлісті. Бұл конференцияның басты бағыты жастарға көңіл бөлу. Өйткені мұнайгаз саласында жас мамандардың алатын орны ерекше. Мұнай саласының болашағы үшін жастардың біліктілігі өте маңызды. Қара алтынды басқаруда жаңашыл көзқарас, тың идеялар керек. Форумға қатысушылар мұнайгаз саласындағы стратегиялық мәселелерді шешудегі тәжірибелермен бөлісті. Ең озық жетістіктерді талдап, энергетика саласындағы өзгерістерді жетелдету үшін тың тәсілдер іздеу қажеттілігіне басымдық берді. Жиын соңында Дүниежүзілік мұнай кеңесінің жаңа стратегиясы қабылданды. Сказана стратегия Всемирный финансовый совет. Дүниежүзілік мұнай кеңесінің стратегиясы соңғы 40 жылда өзгерген жоқ. Ал бүгін көпжылдық құжат қайта қаралып, Алматы декларациясы қабылданды. Жаңа құжат ынтымақтастықты дамытуға, жаңа деңгейдегі мамандар даярлауға, ақпарат алмасуға, достық қарым-қатынасты нығайтуға мүмкіндік береді. Дүниежүзілік мұнай кеңесі мұнайгаз саласындағы негізгі мәселелерді талқылауға арналған халықаралық форум. Ол 1933 жылы Лондонда құрылған. Кеңеске әлемнің 70 елі кіреді. Гүлжан Көлеңзабен Нарымбаев, хабар 24, Алматы.